Assalamu alaikum, kadirmende tele körermen, Атырау арнасынын эфиринде адеттегиче касиетті Рамазан айына арналған Рамазан руханият айы бағдарламасы. Бүгінгі біздің бағдарламамызда жалпы Рамазан айының адам баласына беретін рухани пайдалары төңірегінде әңгіме өрбітпекпіз. Бүгінгі біздің студиямыздың қонағын таныстырып өтейін. Атырау қалалық Мәулімберген мешітінің имамы Мақсұт Бақытжан ағамыз. Ассаламу алейкум. Қош келдіңіз. Амин. Көңіл күйіңіз қалай? Оразаңыз қабыл болсын. Өтіп жатқан Рамазан айы құтты болсын. Амин. Енді міне Рамазан айының жалпы 10 күндігі де өтіп жатыр. Екінші 10 күндікке қадам басып жатырмыз. Енді осы Рамазан айында 3 10 күндікке бөліп қараған ғой. Соның жаңағы екінші 10 күндігіне де қадам басып жатырмыз. Оразаларыңыз қалай өтіп жатыр? Мешіттеріңізде тарауих намаздар қалай оқылып жатыр? Auzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Vessalatu vesselamu ala sayyidin Muhammed ve ala alihi ve ashabi ecmaîn. Amma ba'd. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuh. Allah'a şükür. Ya bunu Allah Teala'nın kalavı men kasiyetli Ramazan ayına gelip yetip ayların sultanı bulgan ruhani kemildeni ayı bulgan ya Ramazan ayının alğaşqı 10 gün tamamdap orazamızı ustap, taravihlarımızı okup, avuz aşarlarımızı berip mini Екінші 10 күндігіне аяқ басып жатырмыз. Енді Алла Тағала осы қасиетті Рамазан айын мұсылман баласына парыз қылып, міндет қылып жүктеген. Оны қасиетті Құранда Бақара сүресінің 183 аятында Алла Тағала айтады: "Әй мүміндер, сендерге бұрынғыларға парыз етілгендей қылынғандай, сендерге де парыз ораза парыз етілді" дейді. Міне осы аяттың үкімімен бір ай бойына осы оразамызды ұстап Ya tıyılardan tıyılıp Allah Teala'nın huzuruna iyilik tamallarımızı bağışlayımız iken. Şimdi ardaktı Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem özünün hadis-i şerifinde kim deyim Allah Teala'ya iman geltirip şınayı sinimin Ramazan ayının orazasını tutsa, tutsa onun küneleri keşirletti deyken. Yani Allah Teala'nın bizge vergen en ülken paydası ruhani payda olsun, nefsani payda olsun osu қателіктеріміздің, күнәлеріміздің кешірілуінде екен. Міне сол себептен де Алла Тағаланың разылығын қалап, Алла Тағалаға иман келтіріп, осы қасиетті Рамазан айының оразасын тұтып жатырмыз. Аллаға шүкір, көңіл күй жақсы, жамағатымыз жақсы. Иә. Ауыл тұрғындары қалай? Ауыл тұрғындары енді бізде мынау қаланың сыртында жақын жерде қалалық мешіт болып саналады. Қазіргі уақытта енді мешітімізді бұрынғы 70 орындық мешіт еді, қазір 350 шамамен көбейттік. Қазір екі қаримыз келіп Құран қатым түсіріп жатыр. Күнделікті Құран қатымға үлкендер де, жастар да қатысып жатыр. Аллаға шүкір, бәрі де риза. Осы дұғаларын жасап, ақсақалдар баталарын беріп, күнделікті тарқасып жатырмыз. Бәрекелді. Иә, бір қуантарлық жайт, енді сіздердің ауылдарыңызда, мешіттеріңізде үлкендер көп. Қариялар, ақсақалдар бәрін осы әлеуметтік желілерден де көріп отырамыз. Бата беріп, осы тарауих намазынан кейін Рамазан айына бір үлкен кісінің үлкен қариялардың батасын беріп, көпті қуантып, бір жастарға үлгі боларлықсыз ғой ол да. Өте жақсы екен. Мақсұт аға, енді жалпы Рамазан айы адам баласына, жалпы мұсылман баласына беретін пайдалар өте көп қой. Солардың бірі жалпы рухани деп айтып жатамыз. Жалпы енді осы Рамазан айына кірген мұсылман баласы, жалпы Рамазан айынан шыққаннан кейін де жалпы өзінің өмірінде, тыныс тіршілігінде, кәсібіне, қызметіне жалпы қандай бір өзгерістер бола ма? Өзінің өмірінде жалпы, өзінің рухани ішкі дүниесінде, ішкі тазалығына деген сияқты қандай оң өзгерістер мен септігін тигізеді? Алдымен енді жалпы осы ораза туралы шамалығына бір мәлімет бере кетейік. Енді ғалымдарымыз, ұстаздарымыз айтып жатыр дегенмен жалпы осы оразаның түрлері болады екен. Парыз ораза, важиб ораза, жаңағы нәпіл ораза және мәкрух оразалар деп. Біз енді осы парыз оразада отырмыз. Парыз ораза. Сол парыз оразаның өзі екіге бөлінеді екен. Қазіргі ұстап жатқан Рамазан айының оразасы, сосын мынау екінші мынау қаза оразалар болмаса кафарат оразалар деп бөлінеді екен. Біз міне осы парыз болған оразамызды тұтып жатырмыз. Енді оразаның өзінің шарттары болады екен. Жалпы оны да мынау көрермендерге, ағайындарымызға, жамағаттарымызға жеткізе жүргенім абзал екен. Енді оразаның шарттары ол мұсылман болу екен. Енді былай айтқанда ла илаха илляллах Мухаммад расулуллах, тілін калимаға келтіріп, иман келтірген мұсылман баласына парыз екен.
Одан кийин мына балигат жасына толуу келген. Балигат жасына толуу жана осы осы шарттар болу керек экен жалпы. Одан кийин энди оразанын дурус болууна да мен бир керек экен. Оразанын дурус болуу ол мына жаңагы кайыздан таза болуу дейт жана де ниет кылуу экен. Ал энди осы оразанын руханий пайдаларына келетин болсок, энди бул орасан зор деп айтуу керек. Жалпы коом үчүн, жалпы адам баласы үчүн, адам баласынын руханият үчүн жан сарай үчүн жалпы орасан зор деп керек. Энди оразада мына жалпы адам баласы ишип жемден тыйылат. Жаңагы төсөк маселесинен тыйылат. Орус керистен ар түрлүү даудамайдан тыйылат. Өсөк аяңнан тыйылат деген секилди. Көз болсун, кулак болсун деген секилди. Бунун баарлыгы руханий пайда экен. Осы коомдогу кедей бар, мисалга бай бар, орто тап бар деген секилди. Мына дүйнө деген маселе бар. Мына кейде әлеуметтік жағдайлар болып отырады, теңсіздіктер болып отырады, білесіздер. Мына осы ораза адамдарды бір теңестіретіндей бірінші мәселе екен. Енді білесіздер, дүние болған жерде әртүрлі талас болады, тартыс болады. Дегенмен осы оразаның ең бір кереметі Алла Тағала біздерді теңдей қылып, біздерді теңестіріп қояды екен. Және де осы рухымыз бір тазарып, кемелденіп, жүзіміз нұрланып, адамдармен деген мәмілелеріміз түзеліп, лайтқанда қарым-қатынастарымыз күшейіп, осы Аллаға деген қазақша айтқанда бір табан жақындап, сондай бір керемет рухани кемелденуге келетін ай екен. Алла Тағала сол баршамызға нәсіп етсін соны. Әмин, әмин. Өте жақсы. Енді жалпы осы Рамазан айы дұғалардың қабыл болатыны және де сауаптардың еселенетін уақыт деп айтып жатады. Әрине. Жалпы енді ораза ұстаған пенде осы Рамазан айында көптеп құлшылық ғибадатын жасаған адам, жақсы істер, игі істер жасаған адам, жалпы өзінің осы бір жасаған игі істерін жалпы қабыл болғандығы жөнінде бір адамның өз ішкі бір дүниесінде бір жақсы бір көңіл күйде жүретін, жаңағыдай жақсы бір сезімге бөленіп жүретін кездер болады ғой. Сол сияқты осы Рамазанда айындағы жасаған істерін жалпы қабыл болу үшін қандай амалдар, әрекеттер жасау керек және оның қабыл болғандығы жөнінде қандай да бір белгілер бола ма екен? Енді жоғарыда айтып отырмыз ғой, жалпы рухани кемелдену айы. Адам болғасын әртүрлі қажеттіліктер болады, әртүрлі жаңағы кемшіліктер болады деген секілді. Адамдар әртүрлі бір қиындықтарда жүреді. Мысалға мешіттерге келеді. Осы бір ана бір жылы бір мешітке бір бауырымыз келді осы Рамазан айында. Қатты шаршаған, мынау кредит деген нәрсені алған, сосын қасындағы бір жігіттері түрлі жағдаймен соны төлей алмай қалған, сол үлкен көлемдегі қаржы мойнына ілінген жаңағы. Қатты шаршаған сондай жағдаймен келіп, барлығын барынша мұқият тыңдап, дұғамызды жасап, енді аузымыз ораза, соның кейіннен енді сол шығарып салдық бауырымызды. Кейіннен бір осы қоғамдық көліктің ішінде көріп, сол бауырымызды қатты бір қуанған күйде отыр. Соны сұрап жатырмын қалай деп, соны ризашылығын білдіріп отыр. Сіздердің дұғаларыңыз қабыл болып, мен сол жаңа қарызымнан құтылып, қазір сондай бір керемет жағдайда жүрмін деп жаңағы. Одан кейін бір ағамыз келді, ол ағамызда жаңағыдай үйіндегі апай мен жеңгемізбен кішкене келісе алмай қалған екен, әртүрлі себептер болып. Соны отырып енді білгенімізді айтып, үлкен кісі ғой, ақыл айтпасақ та насихатымызды айтып, кейіннен көшеден көріп қалып, ол кісі де жүгіріп келіп жаңағы сондай бір қуанышын білдіріп отыр. Жеңгеңмен жақсы табыстық, келістік деген секілді. Міне бұның барлығы оразаның осы Рамазан айының бір кереметі, қасиеті, дұғасы, дұғасы деп білеміз. Алла Тағала сондай бір кемелденуді, дұғаларымыздың қабыл болуын Алла Тағала баршамыздың тек жақсы жақтарынан көріне беруіміз Алла нәсіп етсін деген. Әмин, айтқаныңыз келсін. Көп рахмет. Енді біздің бағдарламамыз бұл көптің көкейінде жүрген сауалдарға жалпы жауап іздейміз ғой. Енді осы Рамазан айы қарсаңында көрермендер тарапынан, жалпы тұрғындардан, әлеуметтік желіден көптеген сұрақтар келді деп толассыз. Енді осы біз бағдарламамызда өзіңіз сияқты осы өңіріміздегі дін қызметкерлері, имамдарға осы сұрақтар арқылы, көрерменнің көкейіндегі сұрақтар жеткізу арқылы жауап табуына бір тілектес болып жатамыз. Енді сондай бір сауалдардың бірі бізге әлеуметтік желіде көп келіп жатады. Жалпы осы Рамазан айында құрбан шалуға бола ма? Сосын жалпы ауызашар берген кезде қандай дұғалар айтылу керек? Сосын мына ауызашар берудің сауаптары қандай?
Сол туралы бізге көп келді. Бұл туралы айтып жатырсыздар ғой, дегенмен көрермендер тарапынан үстісіне келіп жатқан сұрақтардың бірі, жауап бере өтсеңіз. Енді құрбандық сөздік тілдік мағынада енді Аллаға жақындау деген мағынаны береді деп жатамыз, айтамыз. Жалпы оның өзі екіге бөлініп жатады дейді. Құрбандық мына фарз құрбандық болмаса, нәпіл құрбандық деп, нәзір құрбандық деп. Енді фарз құрбандық белгілі Алла Тағаланың әмір еткен мынау бұйырса ораза айттан кейін шамамен 7 күннен келетін 3 күн бойына шалатын құрбандығымыз. Одан кейінгі мынау нәпіл құрбандық әртүрлі жағдайлармен шалып жататын құрбандықтар. Енді құрбандықты не үшін шалады? Алла Тағала оның қаны, еті, жыны қажет емес, сендердің ниеттерің керек дейді. Сол себептен құрбандықты шалып анау Ибрахим пайғамбардан қалған, ардақты пайғамбарымыз Мұхаммед Мұстафа саллаллаху алейхи ва саламнан қалған игілікті амалдар, шариғатымыздың шарт бір амалдары. Сол себептен құрбандықтарымызды шалып, Алла Тағаладан дұғамызды тілеп, я Алладан жақсы амал сауаптарды күтеміз. Енді екінші сұрағыңыз ауызашар мәселесі. Енді ардақты пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва салам жалпы ауызашардың бір айтып кететін мәселе, қазір кейде көріп жатамыз, енді асығыңдар деп келетін хадистер бар ғой, ауызашарға асығыңдар деген секілді. Сол кезде мынау жастарымыз кішкене асығып отырады, тек азан кірер кірместе ауыз ашып жатырады. Бірақ кеше ұстаздарымыз айтып жатыр, анау Қабылбек ұстазымыз бар, басқа да ұстаздарымыз бар, жалпы кішкене асықпай азан шақырып дұғасын жасап, оразаның өзінің ауызашардың өзінің әдептері бар екен. Сол әдептерді жасап, өзіміздің қазақи дәстүрімізбен дұғамызды тілеп ашқанымыз абзал екен. Сол себептен Алла Тағала осы ауыз ашқандағы дұғаларымызды қабыл етсін, ниет тілектерімізді қабыл қылай иншалла. Сосын тағы да бір мынандай бір сауалдар келді. Осы Рамазан айында жалпы енді сауаптар есінетін ай деп жаңа айтып кеттік. Осы Рамазан айы кезінде мешітке көмектессек, мысалы бір ай 30 күн бойы осы Рамазан айының кезінде мешітке көмектессек, жалпы оның сауаптары қандай болады екен деген. Енді бұл сауап мәселесінде ардақты пайғамбарымыз Мұхаммед Мұстафа саллаллаху алейхи ва саламнан жеткен бір Худси хадисте айтады екен. Мынау жалпы періштелердің түрі болады екен, неше түрі болады екен. Мысалға бақылаушы періштелер, жазушы періштелер деген секілді. Мынау есептеуші періштелер болады екен, есептеп тұратын. Мысалға Алла Тағала сол періштелерге бұйырады екен. Мынау жердің бетіндегі, мысалға әлемдегі бүткіл жаратылыстардың барлығын санауға, жердің бетіндегі бүткіл құмның түйіршіктеріне дейін санауға, судың тамшыларына дейін санауға бұйырған кезде әлгі періштелер сол барлығын нақты-нақты Алланың құзырына жеткізіп тұрады екен. Алла біледі, бірақ бұйырады екен. Ал енді сол періштелер тек қана бір кезде шатасады дейді екен. Ол мынау ораза ұстаған құлдың, яғни мұсылманның осы сауабынан шатасады екен. Сауабынан. Себебі Худси хадисте келеді екен, адамдардың амалдары өздеріне, ал енді ораза мен үшін, менің әмірімен, және де оның сауабын өзім беремін деп Алла Тағала оның сауабын жасырып қойған, және де оның сауабы біздерге белгісіз екен. Дегенмен шан теңіз екені, керемет сондай үлкен сауаптарға ие болатынымызды, қандай амал жасасақ та осы ораза кезінде, қайырымдылық болсын, басқа да амалдар болсын, көмектесу болсын, кедей кепшік болсын, басқа мұқтаж адамдарға болсын, қай жағынан болсын, мешіт болсын көмектессек, осы қоғамда қандай мұқтаждықтар бар, соған атсалыссақ, осы ораза айында сауаптар еселенеді екен. Басқа айлардан қарағанда осы айда 10-нан 700-ге дейін деп келеді жаңағы, яғни сауаптардың еселенетін, ең бір үлкен рухани пайда табатын, ең рухани азық табатын, қор жинайтын қияметке, ертең ақиретке осы ораза айы, Рамазан айы деп білеміз екен. Өте жақсы. Осы Рамазан айын барынша берілген мүмкіндіктерді пайдаланып қалып, адам баласы бір өзінің өміріне, рухани өміріне үлкен бір азық жинап алу керек дейсіз ғой. Дұрыс. Өте жақсы, керемет. Енді бұл ай әрине айтып жатсыз, рухани адамның бір дамитын, сондай бір сауаптар кенелетін уақыты әрине мұсылман баласы үшін бір ұлық мерекелердің бірі. Жалпы енді осы бүгін біз бағдарламамызда осы адам баласына беретін рухани пайдалар туралы айтып жатырмыз. Енді тәни пайдасы да басқа да пайдалары өте көп қой. Әрине. Оны да біз басқа бағдарламаларда айтып өттік. Бүгін рухани пайдасы төңірегінде сізбен осы сұхбат жасап отырмыз. Мақсұт аға, енді біздің уақытымыз да қысқа, өзі шектеулі. Дегенмен енді ораза қатысты айта берсек әрине өте көп. Солай. Десе де енді осы бір
хабарымызды пайдалана отырып, осы бізді көрермендерге көріп отқан тілегіңіз немесе Рамазан айында кеңесіңіз болса, бір үлкен аға ақсақал ретінде батаңыз болса, айтсаңыз болады. Енді ардақты ағайын, ардақты пайғамбарымыз Мұхаммед Мұстафа саллаллаху алейхи вассалам Рамазан айын үшке бөліп айтқан екен. Енді біріншісі мынау рахмет 10 күндігі деп. Енді кеше 10 күндікті айтыр остап Allah'ın huzuruna tapsırıp atırmız. Odan keyingi kelip oturmuz, keşirim 10 gündügü deyip otur eken. Osı ikinci 10 gündükke kelip atır. Üçüncü, endi tozaqtan kutlu 10 gündügü deyip. Endi ardaqtı paygambarımız sallallahu aleyhi ve sellem aytqanday, osı Allah'ın rahmatında bulayık. Allah'ın keşiriminde bulayık. Jene de Huday betin ermen kılsın, tozaqtan Allah Taala saqtasın, Allah'ın cennetinde joluğudu barşamız nasip etsin. Mınau Qazaq memleketinin irgesi berik bolup, Allah Taala xalqımızğa hidayet berip, her türlü apatlardan kişilik sıfatlardan, tabiqi türlü jamanşılıqlardan, qoğamdağı her türlü bülüktürdün, tengsizliklerden türlü jamanşılıqlardan saqtasın. Allah Taala osı ülken aqsaqallarımızğa, atalarımızğa, jelerimizğe quwat bersin, jastarımızğa sap tawfiq bersin. Allah Taala osı Ramazan ayımızda aman esen ötep, mol sawapqa kenelüwdi Allah nasip etsin barşamızğa. Amin. Aytqanıñız kelsin. Köp rahmet sizge de osı Ramazan ayında yasap jatkan iyiliğiniz, din jolunda yasap jatkan isteriniz berekeli, hayırlı sawapqa tolu bolsun dep. Amin. Tilek aytkımız kelet, waqt bölüp kelgeniñizge, oy bölüsüp pikir almasqanıñızga rahmet aytamız. Amin. Allah razı bolsun. Amin. Ya kımbatlı көрермен, осымен бүгінгі хабарымыз аяқталды. Рамазан айы тағы да құтты болсын. Ұстаған оразаларыңыз қабыл болсын. Келесі бағдарламада жүздескенше аман сау болыңыздар.